болсын, әсем әлем. Мен сенің есігіңді ашып тұрмын. Мен әлі сөз қата алмаймын. Көзім ғана көруді үйреніп жатыр. Бірақ бұл әлемнің менің үйіме айналатынын түсініп жатырмын. Алдымнан тарқан дала құшағы жайды. Менімен мейірлене тілдесті. Мен сапарға аттандым. Мен білдім алға жүретінімді. Тоқтаусыз жүре беріп, оны танып шығарымды білдім. Жер анам ғой менің. Ол білді, менің келетінімді білді. Күтті, менің оған өмірлік дейін беретінімді білді. Мен кіммін? Адаммын. Жермен бірге жетілемін. Оның тарихат жолы менен басталады. Елімізде өтіп отырған 7-ші қысқы Азия ойындарының салтанатты ашылу рәсімін тамашалап отырсыздар. Мен қасымда мен әріптестерім еліміздің сүйікті әншісі Мәдина Садуақасова және сүйікті біздің кино және театр актері Қазақстан Республикасының халық әртісі мемлекеттік сыйлықтың иегері Досхан Жолжақсынов ағамыз. Және де атақты спорт комментаторымыз Диас Ахметжан. Сонымен біз эфирімізді одан әрі жалғастырайық. Қазір бейнефильмді тамашалап отырмыз. Жаңа бір сәби дүниеге келді. Ойымызды одан әрі жалғастырайық. Енді қазір мына сәбидің дүниеге келіп өзінің сәбидің есею жолы. Есею жолы. Есею жолы, өзін өзі іздеу жолы. Міне қазір шаңырақ көтерілуде, қазақ етілуде. Бұл сәбидің жалпы дүниетанымын өсуі. Бірақ экрандағы көріністерге қарап отырып сол баланың ұлттық үлкен сананы бойына жинауы, даналықты бойына жинау жолының өтіп жатқанынды. Кереге тартып отырғанды. Кереге табиғат елімізді. Кереге әлі өзені болу керек. Қазақтың тұрмыс тіршілігі. Сөз шіркін айтады, қымыз сапырылып қойған қымызды бір ұрттап жіберді қазақ. Шіркін десей. Ал енді назарымыз қайтадан Астана аренада болсын. Ашылу рәсімін одан әрі жалғастырайық. Қазір дүниеге келген сәбидің өскен өгенін көрдік фильмде. Ал қазір ортада міне тағы екі кейіпкер жас сәби мен оның қасында тамаша бір басына деген тәжі бар. Жас сәбиіміз сүрініп дәл көрді. Қазақта жақсы мақал бар. Алтыға толғанша, әжетіге жетіге толғанша жерден таяқ дейсің демекші. Иә. Ал қазір алдарымызда барша жаратылыстың анасы болған құдайымыз Ұмай ана. Жалпы бағана айтып кеттік қой Диас. Ең көне дініміздің бірі тәңіршілдік деп. Міне осы тәңіршілдік бойынша адам көптің жердің перзенті дейді. Көк тәңірі тірі атаулының жаратушы атасы болса, жер, ұма, яна, отбасы, ошағын жүргізуші адамның мәңгі жәрдемшісі дейді. Сонымен мына кішкентай нәресте Ұмай ананың қорғауымен табиғаттың төрт рухын оятуда. Байқап көрдіңіздер ғой. Төрт рухқа келіп қолымен жаны қысқан кезде рухтары оянып бүкіл жерді сумен, көлмен, орманмен толтыруда. Қазір алдарыңызда тау рухы. И мы видим нашего главного героя с матерью во дни Ұмай, соправительницей людей и очага в окружении духов природы. Владение свидетеля по действиям подходит каждому герою, дотрагивается до них и тем самым пробуждает духов природы. Вот пробудился первый дух, пробудились горы.
и горы заполнили все пространство земли. Потом младенец дотронулся до второго духа и тем самым пробудил дух леса. Вот он весь зеленый, дух леса. Выросли леса, кустарники, цветы. Пробудилась природа благодаря тому, что наш юный младенец вот в этой постановке разбудил именно этот дух природы. Вот на ваших экранах. Замечательная постановка. Очень рад, что вы не зря здесь. Мне не сон, что я так сократил мне. Кем я был? Осын салған суретші, дизайнерлер қаншама күштерін жердеген сон шалықты қажап. Алқадыр мен тарда төртінші рухқа жана суда, ой атуда табиғат рухын бұл су рухы болмақ. Байқатыңыздар ма? Тамаша недегі көрініс? Қандай ғажап? Суырық оянғаннан кейін бүкіл әлемді, көлдер, өзендер, мұхиттар, бұлақтар пайда болады. Пайда болады суырық оянғаннан кейін. Кішкентай нәрестеміз міне Ұмай ананың қолдауымен, сол кісінің қорғауымен әлпештеуінің арқасында табиғатқа жанды кіруде. Казахи действительно гордятся богатой флорой и фауной своей страны. Младенец дотрагивается до четвертого духа природы, и вот он оживает на ваших глазах. Это дух степи, нашей необъятной степи нашей страны. Земля наполняется горами, лесами, озерами. Сейчас появляются степи. Прекрасный план сверху, дорогие друзья. Какие яркие цвета. Очень красочно. И по нашей постановке младенец оживил 4 духа природы. И жизнь началась. Будем гордиться, уважаемые казахстанцы, что у нас в нашей необъятной стране есть разные ландшафты, есть и пустыни, и горы, и леса. Есть заповедники, которые вошли под крыло ЮНИСЕФа, ЮНЕСКО. Боровой недалеко вот от остальных называют второй Швейцарией, не зря. Каргалы, Маркаколь, Айтенгутсен Госканара, Онды Жерлерин Спудайдашкур, Азимис. Алмекас аспанда қалыптап қыран шуда, қыран жалпы атан қазақтың бұрыннан берді серігі, аңшылықта болсын. Жалпы қыран біздің көк туымызда да бейнеленген, оның өзіндік мағынасы бар. Қыран мен бүкіл республикамыз үстінен шып алдарыңызда жердің Қазақстанның картасы, өз жерін қарап, бақылап, қорғап әлпештеп жүрген тәріздес. Жалпы қыран түскен ақ төмен көшпелінің сенімді серігі болған. Сол қыран түсті бүгінгі дейін есі қазақ атадан балаға мирас қылып аң аулаумен шұғылданып келе жатыр. Баскина. Появился огромный монитор, не один монитор, несколько мониторов больших форматов. И там мы видим кадры, которые изображают.
уже доводят до нас, до наших глаз, жизнь кочевника, жизнь казака. Да, следующий эпизод посвящен образу жизни древнего казака. Не зря сейчас Мадина, видите, в центре арены нарисовано колесо. Колесо. Да. Колесо – неотъемлемая часть в жизни кочевников обязательно, потому что кочевать с одного места в другое место с большим грузом, с юртами, с вещами было тяжело, и наши предки придумали колесо. Арбамен, дюнгелек, коля, тау. Я сол терек көздерге қырағанда, осымыздың қазақ елі мекендеген жерде дөңгелек қағызған дейді. Содан бері отырықшы өмірден ажырақ, көшпелі өмірге өткен. Сол өзің айтпақшы арбаның арқасында. Жалпы көшпелдердің әлемдік мәдениетке берген қадау-қадау үлкен жаңалықтары бар. Соның бірі осы дөңгелек болса. Екіншісі үзеңгі қиын киіз үй. Достан аға үлкен дөңгелектер ортаға шығуда. Жалпы бұл дөңгелек философия жағынан да өзіме өмірдің қозғалысын, тіршіліктің баспалдағын, осының барлығын бір суреттейтін тәрізді. Қазір дәл осы уақытта бүкіл дүниежүзі осы ашылу рәсімін қарап отыр. Өз алдына тамаша